Кеш яхшы болсын, балы юлдаслар. Евразиядың кеңлігінде яшау яған ноғай халқ буын дүниямыздың түрлі мүйісілерінде тұпақыласып яшайды. Тікнеуінлерде қырым ноғайларын ембізді мажалар бөліті анеді, буынлерде біз бір өкіметтің әдемлеріміз. Тікнеуінлерде Қобан ноғайларының елшілері қырым, қырымда озған кітаплар ярмалығында қатнасып келділер. Олар Мәметекей балалар журналының редакторы Асан Найманов, ем милициядың отставкадағы подполковнигі Ибрагим Кумуков. Хош келдіңіз. Хош келдіңіз. Сау болыңыз. Бізге барызатты қызықлы әлбетті бұғын. Тарам-тарам тоғай бар, тоғай толы ноғай бар деп ноғайда айтылғанша, ұзын елді қысқа етіп, сондағы бауырдасларымызға да барып келдіңіз. Енді болса, айтыңыз, сізді қалай жолықтылар, не көрдіңіз, кімлермен таныстыңыз. Мен біліп асан, онда сізің мына табиат дүниясы деген энциклопедиядың презентациясы да озды, сол туы ма? Дұрыс, кеш яқшы болсын, Рабет, кеш яқшы болсын, сыйлы телеқараушылар. Біз көптен Мұрат Атетанек, әр елді да озатан сосы кітаплар ярмалығында қатынаспаға Қырым ярмаралында. Озған елді да олар шақыру еберген әділер, тек түрлі себеплерден себеп біз баралмадық онда. Ем бейл ерекке мұрат салдық, сонда барып қатынаспаға ноғайдың бойын көрсетпегі халқымызды сыйман айттырмаға дейінде. Бұй өнелісті бізге икон ярдамын етті, бізім сыйлы ердесіміз, яс иконымыз, икон қалқауынан, мәне бүгін келіп тұры, бізім студияға қош келдіңіз, Ибрагим Ақай Кумуков. Ибрагим Ақайдың қызы да Ялта қаласында кеуге шыққан, сонда яшайды, әйелі, балалары ма, нәрсімен, машалла, сөйткенде мен Ибрагимге тілеген заманда бармаға автокөлік таппаймыз, қалай болар екен, сіз бармаға ярдам етерсе бізге дейді. Сау болсын, ясиконым, менім сөзімді ерге түсірмей, Ашай Асанбегім әкетермін деді. Ем сол зат менің жүрегімді әлбетте қабат дәурендірді, ем мен әзірленіп бастадым сол выставкаға. Ең алдымен тағы да икон разылықты айтпас үйетаным бізге сол шақыруды иверген адам Новороссийск қаласында яшайды, бізім сыйлы ноғайларымыздың бірісі Мубир Апкаров. Өзі ол байыр епшілікпен кәрлейді. Бізім елшіліктің санында барды Ибрагим, мен, ем икон халқауынан тағы да халқымыздың егіт ясыларының бірісі Казбек Индіралиев. Ол бәріңізде біле боларсыз, бірінші кеспілі архитектор Иса Юсупович Индіралиевтің ұлы. Бізді онда бек елықтылар, елда Қырым көпіріне етпей, Новороссийск қаласынан Мубир Апкаров өз янқосағы Эленорома біз малдымызға шығып, джип автокөлігімен екі көлік болып, біз Қырымның ярасық 18 шақырымға созылған көпірін өтіп, Қырым ярмаралына кірдік. Айтпас өтаным, жүрегім икон өктемлікке толған қарылтаудай бейік болып, барып кегенімізден соң, бір неше ятлауларды яздым. Айтпас өтаным сол, Қырымның сол яңы көпірі, сол яңында Азау деңізі, оң яңында Қара деңіз. Екі деңіздің ортасында қонған. Ол бек ярасық, ем спайлы деп айтпа болады. Неге десе біз білеміз, Азау деңізінде өмір бойы Қара деңіздің яғасында да біздің ата-бабаларымыз яшау сүргендер, әлі орта өмірлерден алып. Сөйткен заманда сол Қырым ярым аралына біз бірінші кере әлі ел аштық 2016 елда. Неге десе, бізім халқымыздың бәріңізді біле боларсыз, тарихы әуелгі бақтысы Қырым ханлығымен тар байланысла. Әлі орта өмірлерде 14-15 өмірлерде онда бізім мүлетіміздің көп егіт елшілері яшағанлар яшау құрып, өз өкіметтіліктері де болғандар, міне тоқтамышқанда олармен бек юық айқасқан Кавказдың ноғайлары мен Қырым ханлығының ноғайлары, олар өзлеріне шөл ноғайлар деп айтадылар. Бек аралар юық. Ол затты беркітіп тұрам, міне сосы олардың бізге выставкада сауғалыған міне түрлі түсілі картасы да. Сосы картада міне тіклеп қараған заманда, онда көреміз біз Сейіт елі бар екен, Қазы елі бар екен, Қамбар ауылы, Байдар үрті бар екен, Найманнардың үртілары болған. Қоңыратлардың 43 ауылы болған әуелді, орта өмірлерде, бүгінгі күнде де Тереклік қоңырат деген ауылдың аты бар онда.
Мне біз Ибрагим автокөлігін айдан замада, мен тілеп бардым, елді біраз аста ақырын барайық, сол язуларды суретке алып, картке түріп бармаға деп. Не десе, мен шайыр болғанан себеплі, ар бір язуды юрегімнен теренінен өткөремін, ем ол затмаға икон күш береді. Мен ертеніктен шай ішпей шықсам да қиын тул. Мен мына қайтып айтайым, ішкі дүниямды байытпа шаласам, енесу мен байлығым деп санаймын. Неге десе, мен бұрынғы аты саулы ер дүнияға белгілі болған түрк түрлі ноғай мүлеттің ұлымын, баласымын. Ем сол жатпан өктемсіп айтпа сүйетаным, әлі кезілігін өмірлердің терінен алып келген біздің туған тіліміздің, маданиятымыздың, әдәбиятымыздың, саниятымыздың, тіліміздің асыл байлығын бүгінгі арқалардан біз өсіп бара жатқан жас нәсілдерге де жеткіріп барма борышымыз деп білемін. Ол зат тек біздің борышымыз туыл, бәрі де ноғайлардың борышы деп санаймын. Екіншіге соңғы замандарда біз көріп тұрмыз, түзілген әлілерді, туған тілді бізге айтамыз. Бұл өнелісті де біз онда төңірек столда қатынастық, сол выставкадың қалыбында төңірек столда Қырым шөл ноғайлары мен Кавказдың ноғайлары арасында бір байланысуды беркіту бойынша амалларды іздедік. Сол амалдардың бірісі болды біргелес кітаптар шығармаға. Оларда арманшық деп аталатын балалар үшін шығатын сәби журналы бар. Бізде міне Мәметеке журналымыз бар, Аллаға шүкір. Ноғай дауысы газетамыз бар ноғай тілде. Оларда да «Голос Крыма» деген орыс тілді газета шығады, «Яңы дүния» деген ноғай газета, ем «Юлдыз» деген альманах шығады, «Адабиет альманахы». Сөйткен заманда біз сөйлестік, енді келейік елда, 25-ші елдің шілде айында, онда келісу түзіп, икон байрам етпеге. Көлемлік білдіру амалларын жинап, Кавказында, Қырым, Ярмаралдында бір тілге келіп, бәрімізді келісу түзіп, сол туған тілдерді сақлау мұратымыз сол еді. Асан, міне байрамның көркі не еді? Ең дебек сені әжейіп, сейірге қалдырған не зат болды? Әлбетті бек манелі сұрау бердіңіз. Ол затқа мен жүрегім күлпілдіп, дауренініп айтпа сүйемін. Ең де көрнеклі болғаны сол байрамда Қырым Ярмаралының 25 яңы кітабы шыққан. Міне бейілден басылап, авторлардың шығарған 25 кітабының презентациясы созды. Соға қосылып, бізімде ноғай тілінде шығарған мұны түрлі түсілі энциклопедиялық кітабымыздың презентациясының программа кіргістілер олар. Ем бізді сахнаға шақырып, қош көріп, сыйлап, сөз беріп, сөйлеттілер. Мен олардан сорадым. Салам алейкум сыйлы қардашылар, ватандасылар дедім. Олар ватан дейді, туған дертқа біз жүрт дейміз. Мен орыс тілде сөйлеймін, яда ноғайша дегенде, олар айттылар, ноғай тілде сөйлеп, бізді ноғайымыз деп, сол меканда мына Ибрагимді көрді, мен ноғай деп бір Юзден артық адам өзлерін білдірділер ноғай екен. Ем созытта менің жүрегімді көтерді. Сондай болып, онда сол арманшық балалар журналдың бас редакторы бізім қалемдасымыз Эдия Муслимова да шығарған еді энциклопедия кітап. Оның да презентациясы озды ызылызынан. Сондай болып, арманшық журналдың да қысқа презентациясы болып, біз жүрегіміз бек көтерін кұбылды. Ибрагим, Қырым ноғайларын көбісінше Қырым татарлары деген үшін олардың санында ноғайлар көп. Ноғайлардың саны көп. Сондай әлде Қырым ноғайлары өз тілін, әдетлерін сақлап білділер ме? Кеш жақсы болсын. Бардық, міне Асан айтқандай, ана икон жарасы көпірді өтіп, керісті оздық біраз, озып, ансон келдік. Гарнастаев кәрен ауыл, ол ноғайша Аккөз деп, сол ауылға кірдік. Сол ауылда Мубирдің қардашы болады, дядясы болады. Сол бізді қонаққа шақырды, имам деді, сол ауылдың имамы. Сол заманда біз уже сөйліп бастаған заманда сол жүрек көтеріліп кетті, Асан сразу біздің етті. Соқты, киносын соқты, картын етті. Сол бізгілер... Спатлары, тұрған тұрғымсылары, тамам біз сол ма? Сол тіл, бізім тіл, қован тіл. Қован ноғайларын тілі түркпен арысқан. Біраз сордың сөзлерді бар. Түркпен ноғайлары бізім диалекті, бізім қован диалект. Аңылап кетесін, көтірі. Біраз-біраз нетесін, бұдан соң кетесін, бірек сөздері нетесін. И кетесін аңылап, аңылайсын ару бізгілер. Бір әлімет болып кетті мен. Растында сөйлеген заманда
үйлерін, қаралысын, азбарын көрген заманда... Қайды үйлері бізікінде? Байя шайдылар мұл? Үйлері, қайтпайтайым, бізікілерден біраз кішкей. Дей ол, көріне де со үйлерді яңы салып, яңы қонып, яңы басланылар көріне де. Но анау біраз степнойларды, өзінде су біраз аз бізге көрі. Ну, бізде орда да бір артығы бар, бізде де артығымыз бар. Міндеп қарасақ, шеккеге салып қарасақ бірдей яшау. Но сен айтып алдың тілдің ақынан. Сол мен қарадымда тілді біз орға біраз ерекпіз орын артына етпеге. Не де сен ор тілді бек сақлайдылар. Балаларын кішкей қайдан білем, өзлерінің балалары болса, жиенлері болса қайдан, сол өзлерінің тілімен етіп, өзлерінің тілін бек сақлайдылар. Міне ярмаркада айтып алдың, міне сонда солай ертеңтен кешкеден болды, ал соң концертлері де болды. Құр өзінің тілімен, біздің тілімен, ноғай тілімен. Қалай арудың несі? Кішкей балалар, иконлер, төгірікті сатуға алу өтеті аңлар, көтірісті сол орша сөйсен орша нетті, но ана кесең салам алейкум деп, құр өздерін тілмен сөйтіп сөйліп, көтірі бек сөйтіп сақлайдылар тілдер. Деп қарағанда бізді де мұнда республикада, Қарашай Шеркеш республикада тіліміз өкімет тілдерінің бірісі сөйлейміз, ноғай тілде түрлі амалламаларды, иынларды үргістеміз десек, бізге йоқ дейтан адем йоқ. Ама не болса да халқымыз біраз онды яғына ақсайды демей боламыз ол яқтан. Онда бек не? Бек қатыслайдылар. Айтуыңызға көре, байрамға да бардыңыз, дүния мамыр адамлармен таныстыңыз, айқастыңыз, көңілерін білдіңіз, ойларын білдіңіз, дүния мамыр ноғай ауылларда болдыңыз. Топонимлер ақында мұны біраз нақай енді терең етіп айтсаңыз екен. Қайды ноғай топонимлер ел бойынша сізге расты? Света, шын айтсаң? Шын айтсаң? Бір-екі өден қаған есімізді қамады, менің әпілемі есімізді қамады. Не дейсің? Бұны еткен сайын, жүрген сайын аняқта біздің атымыз, аняқта біздің атымыз, аняқта. Мен маға айтаманда сол Севастополь-беттен келі атығанда, Ялтаран келі атығанда Севастополь-беттен. Сол көзімге үлінді Байдаровский ворота деп. Оннан біраз Севастополь-ға ететтірем, шықты бодырақ су деп шықты. Ана соң қашқан су, қайдан білейм, солы біз қанды. Қашқан су деп не үшін айтады? Қашқан су деп айтады, су ең болады, ана соң тағыра бір заман кетсе, тағыра орыс айтқан ең русласы, суға толады. Толады, сөйтіп. Соң үшін айтқаны қашқан деп, қашқан деп айтқаны суды. Соны бек көп. Оны барып, асан фиксиріп әді, неттім, соғып-соғып алды, соң біліп, камераны соғып тұрмай рек. Барып, мұстың көпірден өттің ме? Өткен, ялта дәрім соғып бармай рекенде, алышта, не, салай бізі келіп, не барады ұшып. Асан, мұны кітап ярмалығынан басқа, сен тағы да қайдай телеберулер соқпаға үлгірдің, не зат алып келдің, яны? Мені Ибрагим Ақайдың айтқан сөзіне қосылып айтпас үйетаным, қоспас үйетаным. Мені біз со Гарнасаевқа дейтан, бүгінде Гарнасаевқа ауылдың аты ауылды ақ көзеп айтылған. Мұнер Ақайға бардық, он үйінді ол түздам салып бізді бек қош көріп елікті. Оларда Қырым ноғайларында өмір бойы әдет бар, егер бізді қонақ кесе, егер ноғай шайма елікқамыз бізді, өмір бойы ноғай шайма қатлама манзатпан дейінде асу салып. Олар ең алдыман екі түрлі кофедің түрлісін салып елғадылар. Кафе дейдер. Кафе дейдер өздері. Ем бір кішкей тостақай су саладылар. Аз қазанды юмаға ішкен кофеден соң. Оннан соң түрлі асларды саладылар. Дәмлі асларды салып, нетіп бізді тамақландырып, тойдырып, сөйтіп озғар берділер. Ем сол аз ішкенің арасында біз қысқа затлар, интервьюлар, кенгесулер язып алдық Мубира Қайман. Ол айтты, мында біз әлігі заманда яңы мешіт сәлетіріміз дедің оғайлардың мешітін. Неге десе, бір еларда болған, тек өкінішкі сақланымыған ескі болған меканы ем ол бұзылған.
Соны өз күшімен Ноғай халқы етеатры. Сосы Аққозден ауылда да бек көп ноғайлар яшайды деп, ол бізге өз хабарласуында да айтты. Онда біз телефонға соғып алдық, бір қысқа видео, бір еті тақиқа бола болар. Ем бек сүйінді. Он көзінен көз ясақты. Біз Кавказдан Ноғай бар екен білге жоқ біз деді. Бізге бүгінде біреуді айтқан жоқ Ноғай бар екен деді. Міне Мубир Апкаров, біздің қардашымыз айтты деді. Міне Ноғайлар керектер Кавказдан ақай Йолғова ма керек деп. Мен со заманда даурендім деді, бек сүйіндім, күйезлендім, ем сізді қарап тұрдым келгеніңіз деп. Әлде келіңіз бізге деді, қыз беріп, қыз алып қайдам арамызда енді байланыстарды беркітеріміз деп. Бізде сүйіндік созатқа Алла қайтса алдыда озаттарда болар деп білеміз. Сондай болып, бірінші күн біз келген заманда Аққоз ауылынан соң біз Ашыкөл дейтін ауылға жол алдық. Сол Ашыкөл деген ауылда да Мубир Апкаровтың ян қосағы Элеонорадың әпкесі Гүлнара яшайды. Рудем ем Гүлнара Апқайыровлар. Оларда да қонақта болып, бір кесек бір қилы хабар бардырдық сол екі милеттің байланыстары ақында, шөл ноғайлардың ақында. Олар бірінші жолы қай заман есткен ақында ноғайлар бар екен ақында Кавказда. Ем олар айттылар, біз де Алла бұйыртса келек елдің язылық айларында сізге Кавказға қонаққа келмес үйіміз көрмеген ноғай ауылдарды таныспаға деп. Ем бұл жөнелісте олар міне сосы картада сауғаладылар, бізге сый беріп, міне мытпаңыз, міне мында да біздің ата бабаларымыз яшаған, бүгінде сақланған сосы картада ноғай ауылдарының атлары деп. Ем мен жолда автокөлікті келе жатқан заманда сосы картаға тікілеп қараған заманда әлбетте көрдім, ем аңладым сол сөздердің бекіткенін ақында. Неге десе, онда сейіт елі де бар, қазы елі де бар, қайдан білейім. Орақшы жұрт та бар, Отеқайлы жұрт та бар. Отеқайлы дегені Утакаевлардың ауылы. Ол Рудем ағайдың айтуына көрі, міне орақшылар деген жұртта бұрын Уракчиевтер жашаңдар. Олардың екі қардаш болған олар. Бір қардашы кеткен шөлгі Қырымда шөлінде жашаған. Ем Кавказға шөлгі кеткен, Қараноғай шөлінде жашайдылар. Уракчиевтер болғандар олар. А бізде Қобанда қалғандар Уракчиевтер болып. Ол Бек Икон Мырза тұқымында болған. Ақсүйектер деп айтқандар Қырымда Бек Икон сый беретілер. Әлбетте біз Ибрагиммен жолда келе жатқан заманда, міне Ибрагим өзі айтар, бұл үлча болсын, бес терек болсын, қайдан білейім, бұл ғанақ, қайдан бек көп ноғай ауылдардың Малая Карасевка де, қайым Большая Карасевка деп те бар, Қарасу базар. Әлі біз заман болмады, қысаслы еді, асығып барып келдік, деңізге де барма керек, кефеге барып деңізде де қалатта көріп келдік. Қырым ертеден алып, өмірлердің тереңін алып, өз еннет мүйістерімен, ярасықлығымен, өз бұрынғы тарихымен бізді бәрімізді сейіндіріп келеді. Арқалардан арқаларға көшіп келеді, оның сол тарихлық байлығы біздің әлімлеріміздің бас борышы бүгінде әлді онда барып, көп әлімі тергеулерін етіп, айырым кітаптар шығарма деп ойланамын мен. Міне яңларда да біз Майре Мамутова мында хабарладық, сосы выставкадың қалыбында, онда көріс көнді. Ол да бізге өзінің кітапларын берді, ем айтты бізге бірінші ярықландырушы Исмаил Гаспринский атлы фонд ашылған медиа-центрда бар, онда әрекетлейді. Олар тіледілер бізге қатынаспаға сосы медиа-центрмен. Неге десе, Исмаил Гаспринский атлы медиа-центрда өзінің газетасы да шығады, ем өз типографиясы да бар баспа малы. Сөйткенде бізге біраз еңіл болақ бұл өнелісті қатынасып, олармен бірге кітаптар, газеттер, журналдар шығармаға түрлі проектілер етпеге Алла бұйыртса. Міне біз қонаққа бардық Ремзи Девлетов дейтін профессордың үйіне, ол бізді үйіне алып келді. Сау болсын, міне қош көріп, біз Ибрагим, мен Казбек үшеумізде бардық. Ол да бір қилы сейірлі хабарлады бізге ноғайлар ақында. Ем айтты, Алла бұйыртса алдыда Қобандағы Ноғай үкіметтік драма театрымен Қырым үкіметтік театр арасында келісу түзіп, келейік жылдарда Шора Батырды Қырымның сахнасында салмаға Икон Мұрат бар екен ақында. Ол затта бізді бек сүйіндірді. Мен ойлауым алдыда біз енді соңғы волақту болыр, сосы барғанымыз енді байланыстарымызды беркетейік бізді білемін. Неге десе біз астанлы халық бүгінде. Өсе отырған диаспораға біздің бас борышымыз енді бір керек қайтаралап айтпас ұятаным, сол ата бабаларымыздың бұрынғы тарихын көз алдына әкеліп, міне сосы үстел кітабы етіп, мынадай бір ярасық етіп салмаға. Асан, айтуың дұрыс. Мына бөтінді байланыслар ақында мен еске салғым келеді біздің телеқараушыларға. Сол байланыслар Қырым ноғайларымен әлі міне біздің әлімлерді айтып оздың сен. Әлімлер ятқан ері енетілі осын Рамазан Хусинович
Керейтов, Қырымға барған, біздің әлімлер, Мариям Булгарова, Аминат Курмансейітова, язушылар, біздің телерадиокомпания 2007 жылда барып келдік. Әлбетте әжейіп зат, әм дадық сұрау бергім келеді, со, бұрында Ноғай ордаларымыздың бірісі қонған юрт. Түрленгенім, мәне онда бармаға қауіпсіз деп айтар едіңіз бе сіз? Әлігі заманды қауіпсіз деп айтпа боламыз. Міне Ибрагимді, мен де Қазбекті көрдік бәрімізді. Яшау Аллашқа міне бізді әндей тынышылуында. Со айтаманда енет мүйістеріне ян-яқтан, саулай қыралдан туристлер келеділер. Қара теңіздің ағасына да, Азау теңіздің ағасына да. Бек сейірлі, бек естелікті юрттар деп білемін. Ескі сарай деген юрт бар, онда мұнан алдын барған заманда біз көрдік. Сол Ноғай үкіметлігінің бір кесегі қалған онда. Нелер фундаменті затты анда-мында міне сарай шықтай болып. О затта икон өктемлікті тұлтырады біздің жүрегімізді. Алла бұйырса, енді алдыда барып, сол затларды тергеп, нетіп, қайдам, яс арқаларға бір кітаптар шығарма мұратымыз бар еді. Әуелде Ноғайдан Қызалмаға, бөтенде басқа үкіметлерден, о, бір икон сыйға саналған, өрметке саналған. Нені сол әдетті Ноғайлар енді өзлері арада, яғни янландырмаға керек деп білемін мен. Сол туыл ма? Қырымға менің қызым, әйелімен көшілер 20 жылда көшіп, мен білмейтәнім оның көшкөндерін. Маңыз вайынт етіп айттылар, Казанский вокзал келейік біз Москвара деді. Еще үш жәтті кеше. Сонда барғымыңлар солай жиған көтірі. Юклерімен әрмен тұрылар зұрма? Бағзалда тұрылар. Сонда әртен келем тұрым, 8 сәтті деген тұрып, соғырды ебердім. Мені ек керем бардым. Асанның екінші керем барғам. Мені сол қайтпайтайымды. Мені сөлі яшамай яшайдылар, қайт сүйінеділер. Қырымды бек яратадылар. Енді мына бір ақыра кетік тұрмыз дейділер. Бізде Сибирьде ару дейді. Қырымда бек ару дейді. Айттылар сол балаларымызды ауырмайды деді. Айдам, мына кешіққаны, мына көскөні берді бір екіш көрем ауырған дейді балаларды. Өткірмейділер, сызламайдылар, ауырмайдылар. Бек орыс айтқандай, мені бүгін күн мен наслаждаться деп сонтип яшаңдар, сонтип яшайдылар, сүйініп, сонтип бек яшайдылар, сүйіп яшайдылар. Ауасы игі енет ер сол ма? Сонтип айтадылар. Ол анда дару дейді. Ондағы қайым білейім, ана соналарды, шіркейлерді қалырсаң, қырымға етікті сөріңі дейді. Мен заманымыз енді соңына келеді, тағы да бір екі сұрау сізге беріп қалғым келеді. Асан, ана со, икон жолға, икон құлық етіп кедің сен, сіз, Ибрагим, солды да онда бармаға әлбетте ақша амалары керек. Бюджетте бен құлық ететін адамлардың айлықлары енді барысыне де белгілі. Сонда әлде, кімлер ярдам етті? Ені со, ярмалықты алып айтқанда, оның құлығында кімлер қатынасты? Ярмалықта әлбетті тек Қырым Ярмаралдың кітап шығарушылары, журналистлері, әлімлері қатынасып қалмай, онда қоңысы Ростов областынан, Краснодар крайынан қатынастылар, Москва областынан қатынастылар, ВКС видеоконференция арқалыда байланыстылар болдылар, көп белгілі жазушылар мында, шайырлер мінде. Мен ойлауыма көрі, сосында ярмалықлар, сосында кітап байрамлары бізге, менде яс адамларға алдыға елді ашадылар деп білемін. Не десе, сұлыппан бөлісемін мен. Өзім, мені кітап шығару сұлыппан бөлістім, презентация заманда мастер-класс еттік, Ноғай тілде бір-екі яталдар оқыдық. Олар да бөлістілер өз сұлыпларымын, кітап шығару сұлыппан. Мені бетінде қызықсындырады, со кітап, газеті, журнал деген. Біз санлық өмірді век цифры яшаймыз орыс айтқан заманда. Санлық өмірді кітаплар да, газеттер де, журналдар да яшама керек деп ойланамын мен. Не десе, интернетте бәр затты да тауып болақты бүгінгінде ясияуқа. Ясияуқа санлық өмірде яшанан соң цифровый идеи растут орыс айтқан заманда. Яным қиналады, жүрегім бек ауырыйды. Біз өз заманымызды көз алдымызға келген заманда, біз көзімізді кітаплардан, газеттерден, журналардан айырмайтанық. Біз сөйтіп өскеміз.
біз заманда еңіледі. Бұғын үнді өкінішко ясияуқа қолларында гаджетлер, телефондар. Мен ойлауыма көрі, о гаджетлерді олар басларына пайдалы ақыл аңламықларын, ішкі дүнияларын байытпаға көп затларды таппас деп білемін өз мүлдет тілдерінде. Неге десе, онда керекті білдіруілерде бар, керексізде бар. Сөйткен заманда еңде керекті орыш айтқанда натуральный продукт. Міне үйден шыққан зат, міне сол газетімізде, журналымызда, кітабымызда баспаланады. Сөйткенде бәрде оқушыларды шақыру еткім келеді, ата-аналарға да, мектеп басшыларына да, оқытушыларымызға да, оқыңыз халқым, сол кітапларды, газеттерді, журналдарды дегенде. Неге десе, біз бүгінде күш салмасақ тілді сақлама, ертең кеш болар, тілі жоқтың халқы да жоқ, тіл мүлдеттің байлығы, оқу білім азығы, тіл білім байлық сандығы деген бұрын атайлар. Сол айтулардың ақиқатлығына ызылап, бүгінде біз өз құлығымызды бардырма шалысамыз. Міне сау осын Ибрагим Кумуковқа ең тебіргері икон разылықты білдіремен басымды төмен иіп, автоколік таппан заманда сол-соқ ұзақ елға бармаға Ибрагим, бір қарастан деп ярасық күлкісімен, емсақ сөзімен, елі шырайымен, акетермен бевем, қайғырма деді. Емен бүрегім икон шатылыққа, парақатылыққа толды. Енді елға шығияға қында айтқан заманда, қысқаша айтқан заманда, мене сауысын көп адамларға тел соғып, көп тілеклер салдым. Сордың ішінде еңде қайратлы егітлер болып шықтылар, мене ярдам еткенлер бізге. Ол Қанғыла ауылынан Нұрлиев Руслан байыр епшіл. Өзі автоколіклер мінді кәрлейді, түкөнлер де бар, Родокрилден кафелері де бар, икон разылық білдіремен сойасқа. Онан соң Еркін Шақар поселогынан байыр епшіл егіт ярыстылардың бірісі, ода Музрап Шеужиев, ертесіміз Заур Найманов, байыр епшіл Назира Напиев, міне сойасларға икон разылық білдіремен. Сондай болып Мубир Абкаровта бізге еткен ярдамы үшін оға да айырым разылықты айтпас үйемін. Ем ардайымда бізде оларды қош көріп аларымыз, сосы Кавказ ертінде енет мүйісімізде деп ойлаймын. Сау болыңыз, қайырды де соны Ноғайдың атын барып, айттырмаға, заман табатаныңызға. Оға да әлбетте көңілден басқа адемі амалда болма керек, заманда болма керек. Бір ерден де қалмайсың асан бетін десен, сені демеулеген Ибрагимге көтіреді икон мүсіреуім. Сау болыңыз, сөйтіп бұғын келгеніңізге, игі қабарлар айтқаныңызға. Мен біздің телеқараушыларды Асан Наймановтың Қырымда озған кітаплар ярмалығынан репортажды қарама шақырамын.